Амансыздар ма, кымбатты көрермен, қалдарыңыз қалай? Бүгінгі Құрбан айт мерекесі баршаңызға құтты болсын. Шалған құрбандықтарыңыз қабыл болсын, ниет қабыл болсын, ең басты. Сонымен қатар, бүгін тағы да бір мереке біз үшін. Бүгін 28 маусым, бұқаралық ақпарат құралдары қызметкерлерінің күні. Барша әріптестерімізді бүгінгі мерекемен құттықтаймын. Сізді де құттықтаймын, Ержан. Биыл алғашқы рет тойлап отырсыз, иә? Иә, амансыздар ма, айналайынның тұрақты көрермендері. Мен үшін де биыл алғашқы мереке. Медиа саласының қызметкері ретінде, хабар арнасының жүргізушісі ретінде бүгінгі мереке бізге де тиесілі. Барлық әріптестерімізді құттықтаймыз, сіздерден де құттықтаулар қабылдаймыз. Қымбатты көрермен, айналайын әлеуметтік отбасылық тележобасы үнемі отбасы институты үшін маңызды мәселелерді талқылап келеді. Отбасы қателіктерден, түрлі сынақтардан құралады. Көп еңбекті, екі жақты жұмысты талап етеді. Ол біріккенде бір бүтін болғанда ғана өз жемісін береді. Иә, жыл жасынан бері 6 ай уақыт ішінде көз жеткізгеніміз қазіргілер үшін қолдау керек. Әрине. Бір-бірімізге сүйеу бола білейік, сүйікті болу үшін сүйіспеншілікке бөлену қиын емес. Бүгінгі тақырыпта осы қолдауды қатты қажетсінеді. Білесіз, мектеп қабырғасында 11 жыл бойы білім алып, тардай болып кіріп, таудай болып шыққан кейінгі тағы да бір туындайтын мәселе бар. Бұл болашақ мамандықты дұрыс таңдау, иә? Мамандық таңдау өте маңызды дүние. Жас өспірім өмірдің маңызды кезеңі, былай айтқан кезде. Қазір қарап отырсам, Құдайға шүкір, біз сол кезеңнен аман есен өтіппіз. Жар таңдау қаншалықты маңызды болатын болса, мамандық таңдауда одан еш төмен маңызды емес. Себебі таңдаған мамандығы өмірінің бір бөлшегімен біте қайнасып жатады. Қазіргі таңда мамандықтың түрі өте көп, таңдау жасау оңай емес. Әрі ата-анаға салмақ салмайын деген түлектің кей қатары оқу грантын бірінші кезекке қойып жатады. Міне, осындайда қайтпек керек. Грантты бірінші орынға қойып, мамандықты ойламау, бұл өз-өзіне, өз болашағына, өз өміріне қиянат жасау деген сөз. Балташа бұл, иә? Керек болса, ақылы оқиық, керек болса, бір жыл демалыс алып, кейін тағы бір комплексті емтихан тапсырып, қайтадан көрге болады. Немесе, әрбір университеттің өзінің ішкі грант деген дүниелер бар, соларды болды. Бірақ ешбір түрде жай әшейін грант үшін ғана мамандықты оқу дұрыс емес. Я тегін оқисыз, я оқу орнына түсесіз, бірақ ол жерде 4 жылыңыз босқа өтіп кетеді. Ал адам үшін орны толмас ең қымбат дүние, бұл біздің уақытымыз, өміріміз. Дұрыс айтасыз, Ержан, ОБТ кезеңдерінен өтіп енді кім боламын деген түлектерге. Бүгін біз біраз кеңес берсек дейміз, экран алдына жақсылап жайғасыңыз қымбат көрермен, алдымен аңдатпаға кезек берсек. ОБТ-дан 125 балл жинаған астаналық үздік оқушы қандай мамандық иесі болғысы келеді? Ата-анасы таңдауына қолдау танытты ма? Жасанды интеллект пайда болғалы мамандықтарға деген сұраныс та өзгеріп жатыр, дейді профориентолог Әлия Сержанқызы. Ол ата-аналар мен оқушыларға қандай кеңес береді? Биылғы түлектерге мемлекет тарапынан қандай қолдау бар? Қай мамандықтарға оқу гранттары көбірек бөлінеді? Неге? Бірер сәттерден соң білеміз. Қымбатты көрермен, біз бүгінгі бағдарламамызды бастаймыз. Алдымен алғашқы студиямызға келіп жайғасқан қонағымызбен таныстырып өтейін. Гауһар Сәдуақасова, Астана қаласы Абай Құнанбайұлы атындағы нөмірі 87-ші мектеп гимназиясының түлегі. Гауһар, қош келдіңіз. Көңіл күйіңіз қалай? Көңіл күйім жақсы. Сізді көргеніме қуаныштымыз. Біз де қуаныштымыз. ОБТ-ны тапсырдыңыз, соңғы кезеңін. Иә. Арқадан өф деп бір жүк түскендей болған шығар. Қалай тапсырдыңыз? ОБТ-ны тапсыратын күннен бұрын әр күн сайын менде бір жағдай болады. Мысалы, ең бірінші қаңтар ОБТ-сын тапсыратын күннен бұрын және наурыз ОБТ-сы тапсыратын күннен бұрын негіз айтады ғой, ОБТ-ны бір күн бұрын тапсыратын алдында демалу керек, ұйықтау керек деп. Ал менде ондай болған жоқ. Себебі дәл сол бір күннен бұрын мен олимпиадаға баратын. Дәл сол менде әр күні бір жағдай болатын. Осы нағыз ОБТ-да да мен бір күн бұрын мемлекеттік емтихан тапсырған болатын. Солай әр ОБТ-ның алдында бір қорқыныш сезім болатын. Бұл сізге көмектесе ме, көмектеспей ме? Мәселен, енді шынымен де емтиханға да дайындаласың, ойың сан жаққа кетеді деген сияқты. Неге өзіңізге соны жүк аласыз жалпы? Енді ол менің ғана уайымым емес қой, ол уақыттың көрсеткені. Енді бұйырса, міне бүгін мен осы бағдарламаға келіп тұрып, таңертең ең соңғы ОБТ-ымды тапсырамын. Ертең тапсырасыз? Иә, таңертең. Сәттілік тілейміз. Ең соңғысы шешуші, иә? Иә, шешуші. Өзі ОБТ-ын алды. Грантты осы соңғы ОБТ-ы шешеді ғой? Иә. Сәттілік тілейміз ендеше. Рахмет. Иә. Дайындығыңыз қалай, өзіңізді қалай сезінесіз?
дайындығым жақсы, еш уайым жоқ, грантқа түсетін емес енді. Құла қаласа, айтқаныңыз болсын, келсін. Ал жаңағы алдыңғы кезеңде қанша ұпай жинаған болатынсыз? 125. 125. Қанша балдан 125? 140 бал. Қазір 140 бал, иә, максималды. 140 балдан 125 деген жақсы. А жалпы мамандыққа сай профильдік пәніңіз қандай? Мамандығым жалпы медицина, ал таңдау пәнім биология химия. Биология химия. Медицина неге таңдадыңыз? Мен медицина бала күннен бері таңдадым. Ең бірінші, үшінші сыныбында мен медицинаға барам деген шешім қабылдадым. Хирургия саласы деген, енді жүрегім кардиологияны таңдайды. Үшінші класта біздің балдарымыз қандай ойыншықпен сонда ойнауды ғана таңдайды, сіз уже мамандық таңдап қойғансыз болса, өзіңіз дәрігер боламын деп. Иә, қыз балаға көбінесе ата-аналар айтып жатады, медицинаны таңдаған кезде сонша жыл оқисың, не қажет, шынымен оңай емес дәрігер болу. Осындай ата-анаңыздың тарапынан айтылған сөздер болды ма? Әлде сіздің таңдауыңызды құптады ма бірден? Әрине мен қорықтым басында, себебі ол жерде сен адамның өмірі қолында тұратын, бірақ та медицина неге ұзақ оқиды, ол адамның өміріне жауап алу керек болғандықтан, оған мен өз өмірімді де құрбан ете аламын оқу үшін. Енді құрбан, оқисыз, енді құрбан деп айтпай қояйық. Құрбан енді өз ететіндей дүние емес, қазір уақыт өте тез өтіп бара жатыр. Ең маңыздысы сапалы маман болу және өзіңіз сол мамандықты қалауыңыз. Егер өзіңіз қалауыңызбен таңдаған мамандық болатын болса, онда міндет түрде ол салада жетістікке жетесіз деп ойлаймын. Ал осы медицина саласын қай уақытта таңдадыңыз? Шынымен де дәрігер боламын деп шешім қабылдадыңыз нақты? Дәрігер боламын деп үшінші сыныбымда қабылдадым, бірақ тоғызыншы сыныпқа келген кезде менде екі түрлі ой болды. Мен тоғыздан кетсем бе екен, әлде он бірге қалып универге барсам ба екен деген. Енді бұл қорқыныш ұбытының кесірі деп айта аламын, себебі уайымдайсың, мен грант ала аламын ба, ала алмаймын ба, қанша бал жинаймын, аз болса қайтемін, мен әрі қарай ақша төлеп оқимын ба, не істеймін деген сұрақ қатты мазалады. Сол кезде мен ата-анаммен ақылдасып, тоғызыншы сыныптан кейін 11-ші сыныпқа баруды шешім қабылдаған күннен бастап мен дайындала бастадым. Ал егер тоғызда кетіп қалғанда қандай мамандыққа баратын едіңіз, қандай колледжге баратын едіңіз? Онда мен медсестраға барушы едім. Бәрібір сол медбике. Бірақ бәрібір де екі жыл уақытында босқа кетіріп алушы едім. Медбикеліктен ары қарай жоғары оқу орнын оқитын едіңіз, немесе сол медбикелікте қалып қоятын едіңіз? Оқитын едім. Оқитын едім деп ойлайсыз. Бәрібір дәрігер боламын дейсіз ғой. Жалпы осы салаға қызығушылық қайдан пайда болды? Жақындарыңыз дәрігер ме? Әдетте біздер көбінесе ата анамызға қараймыз, иә, айналамызда өзіміз үлгі тұтатын адамға қараймыз. Мен ең бірінші үшінші сыныбында больницаға барған болатын, сол кезде хирургтың жұмысын көріп, мен қызығушылығым өте қатты ашылды. Себебі мен мұғалімді де басқа саланың мамандарын көргенде де ол жұмыс маған қызық емес секілді көрінетін, ал медицина көргенде мен қызығушылығым ашылып бастады. Сол кезден бастап мен қызығым қызық жағдайларға тап бола бастадым. Қызық жағдайлар? Иә. Мен больницаға жатқан күннің өзінде де барлық мейірбикелермен сөйлесіп, олардың жасағандарын қайталап көріп, өзіме тәжірибе жинауға тырыстым. Нақты шешімді осы 10-шы, 11-ші сыныпта қабылдадым дедіңіз. Оған дейін сонда күмән болды ма? Мүмкін тағы да басқа қандай варианттарды қарастырдыңыз? Өйткені 3-ші сынып пен 9-ші сынып арасында былай қарасақ бір 6 жылда өмір бар. Күніге жаңа бір мамандық шығып жатыр, кластастарым бір нәрсе айтады, интернеттен бір нәрсе көресің. Тренд деген мамандықтар бар. Тренд деген нәрсе болады. Соған сәйкес бір мынау болсам екен, мынау болсам, мынандай да мамандық бар екен ғой деген бір қызығушылық болған жоқ па? Көңіл аудару. Менде қызығушылық тек медицинаға болған, және басқа шетелдерді ойладым. Мүмкін кетіп қалсам ба екен деген ойлар да келді, бірақ та мен осында қалуды шештім. Бірақ болашақта кету ойымда бар. Болашақта шетелді маман ретінде жетіліп біліміңізді арттырғыңыз келіп отыр. Жақсы, тамаша, өте жақсы, күшті. Осы орайда екінші кейіпкерімізді қазір студия төріне шақырсақ, Жазира Еренбаева, Астана қаласының тұрғыны. Келіңіз, Жазира ханым. Келіңіз, келіңіз. Аха. Мамандық таңдауда қателестім дейді Жазира ханым. Қазір өзінен қалай болғанын сұрап білейік. Келіңіз, сөйлетіңіз, жайғасыңыз. Қош келдіңіз. Келіңіз, бер жақ отырыңыз. Ал Жазира ханым, қалай қателестіңіз? Мектеп бітіргеніңізге қанша уақыт болды? Мектеп бітіргеніме 14 жыл болды. Сонда қай жыл тапсырдыңыз? Ол мектепті бітіргенім ба? 2009 жылы бітірдім ғой. 2009-да бітірдіңіз. ОБТ тапсырдыңыз. ОБТ тапсырдым. Қандай мамандық таңдадыңыз? Физика мамандығын таңдадым. Ашық айту керек, грант үшін таңдадым. Өйткені
өзім сіздер сияқты журналист болғым келген. Негізі. Иә. Бірақ үйдегі әкешем, енді біз өзіміз ауылда тұрғандықтан, ертең тұрмысқа шығатын, сен әйел кісің, қыз баласың, ертең жұмыс жасатпаса қалай болады. Сосын көп сондай нелер болды. Одан кейін, бірақ осы орайда мен ата-анамды кінәлағым келмейді. Олар енді тапсыруға 2 ай қалған кезде өз қалауыңа бар деген болатын. Сонда ол өзіме деген сол кездегі сенімсіздіктің арқасы деп ойлаймын. Былай айтқанда грант үшін тапсырдым. Мен енді барлық бағытта намысқа тырысқандықтан ба, дұрыс оқыдым. Қандай мамандықтан да сонда физика мен? Физиканы таңдап, ғылыми физика мамандығын Алматы қаласындағы Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетін бітірдім. Ғылыми физиканың ішінде? Ғылыми физика. Оны мен ғылыми жұмыстарды жаздым ол жерде. Менде ол бакалаврды бітіргеннен кейін сразу неге магистратура түсуге мүмкіндік болған жоқ, салмадым да. Сосын Шымкентке өзім үйге барып, одан кейін күйеуге шығып, жұмыс жасап күйеуге шығып, қайтадан магистратураға тапсырып, магистратураны да бітірдім. Магистратурада физиканы бітірдіңіз. Иә. Ал ата-анам жаңа айттыңыз, Жазира, 2 ай қалған кезде өзің қалаған мамандыққа барсаң болады деп айтты. Неге 2 ай қалған кезде? Себебі адам бәрібір де мамандық өзің жаңа пәнін таңдағаннан кейін оны жылдар бойы дайындаласың. Іштей психологиялық түрде де дайындаласың. Неге 2 ай? Енді ол кісілер де неткен шығар, болашағына балта шаумайық деп енді бізге маған қарсы болып келді ғой енді журналистика саласына. Одан кейін уже ойланды ма, білмеймін енді жаңағы. Сен өзіңнің қалаған мамандығыңа бар деді. Ол кезде менде қорқыныш болды. Қалай? Мен ол грант жеңе алмасам. Енді сол кезде шыны керек енді қазір мойындайтын шығар. Сол менің құрдастарым жаңағы біздің кезде грантқа түспесең өмір тоқтап қалатын сияқты. Қорқыныш болды. Иә, сондай. Мен қазір айтатын едім, қазір бітіріп жатқан түлектерге. Міне қасыңызда отыр. Иә, қой өзінің қалаған ойындағы балын жинай алмаса да өзінің қалаған мамандығына барсын. Өйткені көп кедергілер болады, бірақ қорқудың қажеті жоқ. Ең басты сенім. Өзіңе. Сол кезде мен өзіме деген сенім болмаған. Енді өзіне деген сенім қайдан болсын? Сізге 11 жыл бойы грант деп айтып отырып, 2 ай қалған кезде жарайды енді өз мамандығын таңда десе, 2 ай қайда, оған дейін айтылған уақыт қайда? Олардың әрине үлесі, салмағы ауырлау болады. Ал мынаны айтыңызшы, жарайды енді бакалаврды грант үшін оқыдым, ата-анамның үмітін ақтағым келді, қалаған мамандық болса да бардым дедіңіз. Магистратураға не үшін бардың дедіңіз? Магистратураға не үшін бардыңыз? Сол қызық. Енді бакалавр бітіріп тұрсыз, бітірдіңіз, жұмыс істедіңіз, тұрмысқа шықтыңыз, уже ата-анадан тәуелсізсіз, жеке тұлғасыз, отбасылысыз. Сол жерде құрсын мысалында екінші жоғары оқу, второй высшее оқуға болады мысалға, магистратура басқа мамандыққа ауысты, сол кезде неге физиканы жалғастырдыңыз? Енді мен 4 жыл бакалаврда оқыған кезде мен ғылыми жұмыс жазған болатынмын. Металдарды зерттеймін, мен физика саласы ғой, ғылыми. Енді менде қызығушылық оянды сол кезде физикаға. Оқып жүріп оянды ма? Оянды, иә. Және де менде мүмкіндік болды университетте қалуға. Өзімнің жетекшім біраз кісілер жаңағы қал осында жұмыс жаса деді. Сол қызығушылығым оянғандықтан сосын мен магистратураға тапсырдым. Но магистратураны бітірген кезде менде мүлде, өйткені енді ол кезде бір жағынан балам болды, құрсақта екінші балама жүкті болдым, отбасылы өмір болды. Менде түсінген болармын жаңағы, мен микроскоппен үңіліп отыратын менде ондай мүмкіндік болған жоқ. А мен 4 жыл бакалаврда оқып жүрген кезде 3-ші курстан бастап микроскоппен үңіліп мен металдарды зерттейтінмін. Маған ол қызық бола бастады да сол кезде. А одан кейін уже менде қызығушылық болмады. Енді білмеймін қалай түсіндіремін, мүмкін ол уақытша қызығушылық болмай әлде кейін өмірдің жаңағы бала шағалы отбасылы болғаннан кейін ол мүмкіндік болмады ма, қызығушылық төмендеді ма, оны білмеймін. Одан кейін мен бұл салаға барған жоқпын. Ал қазір қандай салада жұмыс істедіңіз бітіргеннен кейін жоғары оқу орнын? Кәсіп бастадым жолдасыммен. Бұл салада сонда жұмыс істемедіңіз бе? Мүлде. 2 дипломда тұр. Магистратураға не үшін? Бір диплом босқа кетті. Бір грант босқа кетті. Кәсіппен айналысып жатсыз? Кәсіппен айналысып, иә. Одан кейін қалай айтсам болады, әйел кісі уже мысалы басында ақша керек болса барлық жұмыс жасайсың да, сосын 4 құбылам түгел дейді ғой. Мысалы қарасаң бала шағаң бар, Аллаға шүкір жағдайың бар, аш емессің да, сол кезде уже өзіңді іздейсің. Өзіңді іздейсің. Менің не дейді, предназначение дейді ғой, мен бұл өмірге қандай мақсатпен келдім? Қандай миссиямен келдім? Менің миссиям не бұл өмірде? Түсінеміз, көп әйел кісілердің миссиясы отбасы құрып бала тәрбиелеу екені. Бірақ сонда да қоғамға біздің бір пайдамыз болу керек қой. Сол салада мен енді
көп іздендім. Енді көп курстарды оқыдым. Қазір айтсам, енді мені танитын кісілер енді біледі ғой, әр этаптан тігіншілік бар ма, пісіру барлығы. Содан массаж саласына келдім. Массажды оқыдым. 2017 жылдан бері кәсіби түрде оқып, айналысып келем. Одан бөлек, жаңағыдай остеопластика, жалпы алғанда адамға көмектесу денсаулық жағынан. Денсаулық жағынан. Ол маған кәдімгідей қуаныш сыйлайды. Әрбір келген кісінің маған оң результатпен, оң нәтижемен шыққаннан кейін маған айтқан алғысы маған кәдімгі жігер береді. Яғни қазір осымен айналысып келе жатырсыз. Ұнайды өзіңізге, көңіліңізден шығады. Келген кісілер де риза. Бәрі риза. Тамаша, жақсы. Керемет, қадірлі көрермендер, бізде қазір шағынғанда үзілістің уақыты кетіп қалды. Арнадан алыстамаңыз, мамандық таңдаудың маңыздылығы және қате мамандық таңдағаннан кейін қалай түзетуге болады. Сол бойынша сөйлесетін боламыз. Арнадан алыстамаңыз. Қайырлы күн, қымбатты көрермен, хабар арнасында айналайын бағдарламасы. Ал біз бүгін мамандық таңдау, болашақты таңдау тақырыбын қозғап отырмыз. Я шынымен де адам екі нәрседен қателеспеу керек деп айтатын мамандық және жар таңдаудан. Бүгін біздің студияға келген кейіпкерімізде жаңа өзінің қателік жасағанын айтып мойындап жатыр, бірақ әлгі күнге дейін ізденісте жүр. Иә, сонымен қатар осыған қатысты профориентолог мамандар не дейді екен? Біздің қазір студиямызға тағы бір қонағымыз Әлия Сержанқызы келіп жайғасты. Саламатсыздар. Қош келдіңіз, Әлия ханым. Саламатсыздар. Но профориентолог деген не мамандық ол өзі? Біздер бұрын мұндай мамандық болған жоқ. Иә, иә, ондай иә, әрине. Бізде профориентолог атана ғой. Атана мұғалім. Сен мұнда бару керексің, болды. Иә, солай ғой. Енді профориентолог маманы ол жаңадан келген нәрсе. Көбінесе енді неден Америка, сол жақтардан келген мамандық. Енді оған әдейі оқып, соны прям дипломым бар деп айта алмаймын. Өзім ағылшын тілі мұғалімімін. Мектепте бірнеше жыл завуч болып келе жатырмын. Профориентацияны енді 3 жыл бұрын бастағам. 3 жыл бұрын өзім сынып жетекші болдым. 9-10 кластарым, енді класым болған енді. Ол балалар енді күшті, ұмтылыстары күшті, енді ан жаққа барамыз, мына жаққа барамыз деп ұмтылғанда енді оларға көмек керек болды. Сонда біз тағы біз басқа мұғалімдермен қосылып, өзіміз ізденіп, қайда қалай түсу керек, қандай алгоритмдары бар екен деп өзіміз үйреніп алғанбыз енді. Шыны керек енді содан басталдық. Бірақ енді айтып беру бір жөн, ал оларды кішкене мотивация беріп, экзамендарға дайындау ол енді басқа нәрсе. Сол енді профориентация қазір Астанада дамып келе жатыр. Басқа қалаларды енді білмеймін, бірақ Астанада дамып келе жатыр. Не істейсіз дәл қазір, мысалы сіз профориентация? Ол бізде мен қазір өзім мектепте істеймін. Мектепте бізде профориентация деген бір сағат, аптасына бір сағат әр 10-шы кластарда бар. 10-шы, сосын 11-шы кластарда баламен бірде бірмен сұхбаттасып, сөйлесіп, балаларды енді қайда барғын келеді, университеттерді көмектеседі, таңдауға көмектеседі, оған түсіру керек ол баланы, сонымен барлығын көмектеседі. Көмектесетін адам енді. Сіздің көмегіңізге жүгінетін жандар көп пе шынымен де? Ата-аналары қаншалықты? Әрине көп, әрине көп. Бірақ мен 11-шы кластарға қарайсыз ғой. 10 енді шынымен, давайте так. Шетелге түсу үшін ол 11-ші класта оянып, тек осы жылы түсінемін деп ол енді ондай нәрсе болмайды. Оны дайындықты 10-ші, кем дегенде 9-ші кластан бастау керек. 9-дан бастау керек. Бірінші 9-ші кластарда сабақтарынды жөндеп алу керек. Бүкіл сабақтарынды өзі сабақтар жақсы болу керек, бағаларын жақсы болу керек. Сосын 10-ші класта оны тапсыратын экзамендер бар. Мен қазір шетел туралы айтып келе жатырмын. Сіздің балалар көбінесе шетелге түседі ма? Иә, мен істеп келген мектепте көбінесе шетелге түсіп жатыр балаларымыз. Енді Қазақстанға түскенде балаларымыз әрине бар, ЕНУ-ға бар, КазГЮ-ға түскен балалар, КИМЭП. Әлия ханым, профориентолог ретінде профориентологтың негізгі мақсаты бұл баланың қалаған мамандығына түсуге көмектесу ма? Немесе мынандай мамандыққа түсуге болады деп қайтаға варианттар ұсыну ма? Ол екеуі де. Өйткені профориентация ретінде енді тек қана баламен сөйлеспейміз. Ол баланың қалауы бар, ата-ананың қалауы бар, қоғамның қалауы бар. Әрине мен де оларға мысалы қазір жасанды интеллект келе жатыр, иә, енді чат GPT дамып келе жатыр. Сол енді
мен өзім біле тұра, мына мамандық енді мысалы болашақта енді сонда қатты керек емес болып қалатын мамандық болса, мен оны отырып оны балаға жарай түсе ғой деп айтпаймын ғой. Сондықтан енді мен де өз біліммен бөлісемін. Сосын ата-аналардың қалаулары бар. Ата-аналар енді өздері біледі, енді балалары мысалы кейбір ата-аналар Америкаға балаларын жібергісі келмейді. Тым алыс, әсіресе қыздарын айтады, ой қыз бала осы Европаға түсе жарайды, жақынырақ жерге, иә, сондайлары бар. Сондықтан үш жақтан да қарау керек. Әлия ханым, міне бізде Жазира ханым отыр. Міне. Ата-анасы физика грантқа бар деген. Физик айтқан жоқ. Грант қасы деді, иә? Журналистикаға қарсы болды. Журналистика қарсы болды, грант таңдады. Енді физикада грант болды. Физиканы таңдады, грант. Я жұмыс бар, я жұмыссыз қалмайды, я болашақ бар, бірақ адам бақытсыз. Бақытсыз деп айттыңыз ба? Мен ол мамандықпен жұмыс жасамаймын. Ол мамандықпен жұмыс жасатқан жоқ. Жасамаймын, алты жыл оқыдыңыз ғой. Енді бақыт, ол бақытсыз деп айта алмаймыз ғой. Иә, мен сол өзім жұмысқа махаббатпен барып, ана не дейді, жұмысыңды махаббатпен жасау керек дейді ғой. Күнделікті еркін тұрып барып келу үшін сен ол жұмыс жақсы көруің керек. Сол бағытта мен 2017 жылдан бері ізденістемін. Әу баста жіберілген қателік әлі күнге дейін өміріне әсер етіп келе жатыр, шыны керек. Әлі күнге дейін өзін іздеп жүр, иә, таппай жүрсіз. Жоқ, мен массаж сонымен тоқтайсыз ба? Сол үшін профориентолог бұл бірінші орынға кімді қояды? Баланы ма, ата-ананы ма, қоғамды ма? Ну, қоғам деген трендті қояды ма? Қалай кеңес бересіз? Мен ойымша ең бастысы ол баланы. Ну, профориентологтар деген қайта адам миын ашып жібермейді ма? Жоқ, адастырып жібермеймін. Жоқ, ол жақсы. Спокойно жүрсің, мен журналист боламын, әнші боламын, КВН-ші боламын. КВН-нің болашағы жоқ, әнші не серьезно. Жоқ, қара чат GPT деген шықты, сен соған барасың. Ол не қайдан? Жоқ, чат GPT жоқ, олай емес. Искусственный интеллект деген сияқты. Жоқ, олай емес. Енді әрине балаға қарау керек. Білесіздер ма, кейбір осындай ситуациялар болады, ата-аналар келіп айтады, осы менің балам олимпиадник болады. Олимпиадник болады, осы физикаға дағдысы бар. Мен мұғалім ретінде оның дағдысын көріп тұрмын ғой, енді қандай деңгейде, қызығушылығы қандай екен. Әрине мен бірінші баланы қостайым, сосын ата-анасына ақырын ол нәрсені жеткізу керек. Сол енді бірінші бала, сосын ата-ана, сосын қоғам. Оны сен екінші сұрақ, мынандай нәрсе тағы да біз кезінде мектепте жұмыс істегеннен кейін мынандай нәрсе қатты бізде дилемма болатын. Баланың қалауы мен баланың қабілеті. Иә. Мысалы бала бір нәрсе қалап жатыр, бірақ енді баланың оған қабілеті жоқ. Сол кезде қалауың екен күшті, иә, сен қатырасың деп жібере саласыз ба, или қандай да бір профориентациялық бір тесттер, бір психологпен жұмыс істеу? Жоқ, ондай бар. Қабілеттерін анықтау. Ондай тесттер әрине, ондай тесттер де бар, қабілетін көрсететін тесттер де бар. Бірақ оны ата-аналар тыңдай ма, тыңдамай ма? Ол да бір көмегіңізге келеді. Иә, олар келеді, бірақ ата-аналар. Сонда не, балам дұшпан ата-ана ма? Шынымен де солай енді, да? Солай ма? Солай. Ата-ана, осы ата-ананың амбициясының арқасында талай-талай адамдар керек емес мамандықтарға кетіп қалады. Адасты, иә, керек емес мамандықтарға кетіп қалады. Құр гранттарды құр үйеленіп, жайдан жай енді ол мамандықта істемей келе жатыр. Сондықтан ата-аналар өз балаларын дамытып, сондықтан ата-аналар, иә, балаларыңызбен сөйлесу керек. Қандай енді балалар не істегісі келеді, неге қабілеті бар. Шын жаңағы ой, осы менің балам керемет емес, бірақ шын мәнінде қарап, осы менің баламның қандай қабілеті бар, мен оларды қалай дамытып келе жатыр. Ол нәрселерді істеу қиын емес. Мысалы, мен сізге бір нәрсе айтайын. Мысалы, кітап оқу. Вот кітап оқу осы қиын емес нәрсе ғой, енді балаға кітап оқу. Бірақ егер сіздер үйлеріңізде кітаптар, жаңағы книжный полкаларыңызда қарап, кітаптарыңызда санасаңыздар, қанша штук бар, неше кітап бар үйде, оны ол кітап қалай балаға әсер етіп жатыр екен, балам ютубта қандай видео көріп жатыр екен, несі сондай нәрселерден басталады. Жайдан жай там тамақ, кешке бала үйден мектептен келгенде қандай тамақ іштің
деп сұрамап, сұрамай бір, ал физика, ал бүгін бір қызық нәрсе, қандай қызық нәрсе үйренді деп айт. Әлде бір нәрсеге ренжіп келсе, ал бір нәрсеге, ал қандай бір реніш болды дегенде, сонымен сөйлесу керек. Настроениесін білу керек дейсіз ғой. Эмоциясын сөйлесу, эмоционал интеллект деген бір нәрсе бар. Соның барлығына балаға үңіліп, внимание керек балаға. Ал енді Әлихан, тағы бір сұрағымыз бар сізге. Сіздің алдыңызға келіп, сіздің көмегіңізге жүгініп, осылай бір мамандық таңдап, бірақ қателесіп кеткен жағдайлар болды ма? Әрине. Сол мамандықта жұмыс істемей, артынша басқа салаға кетіп қалғанда. Иә, ол болуы мүмкін. Сонда проф ориентологтар да қателесе ме? Әрине, әрине қателеседі. Енді түсінесіз ғой, біз енді не емеспіз ғой, оракул емеспіз ғой, олар қандай не болатынын. Жаңа біз осы жерге дайындалып тұрғанда операторлармен сөйлестік, қандай барлықтарының мамандықтары әртүрлі болып отыр ғой шынымен. Иә, солай ғой енді, да. Сіздердің де мамандықтары мүмкін басқа болған шығар. Бірақ енді осы өмірде өз орнымды таптым, күшті болып жүрмін деген осы ғой мақсат. Жаңағы сол бір жақсы сезіну және енді ақшасы жақсы болса болды ғой. Басқа енді қай мамандықта оқып жатқандары қатты енді басқасына сосын ауысып кетсе ол да жақсы. Өйткені білесіз бе, бұл маған осы ой қатты көмектесті. Өйткені мен вот жаңа сөйлесіп жатырмыз ғой, өзім мектепті бітіргенде осы енді сіз қалай таңдадыңыз? Ой, мен де солай классический способпен таңдадым. Мен де солай папамен балконда тұрып, папам Қарағандыда, каргуға қарап тұрмыз екем, сосын папам айтады, ал қызым, грантқа түспесен, енді сені қалай оқытамыз, сосын мен ойлайды, а жарайды, сосын ағылшын тілі мұғалімі болып бардым. Бірақ мен еш өкінбеймін, әрине мен өзімнің мұғалімді жақсы көремін. Мен қазір енді профориентолог болып істеймін, бірақ мен оған енді мен ағылшын тілі мұғалімі кеткен жоқпын, жоқ, мұғалімдіктен кеткен жоқпын, мен осыны жақсы көремін. Сосын болашаққа мен қалай, болашақпен оқыдым, болашаққа да мүмкіндік көп берді. Көп болашақпен вообще қызық болды. Менің сестренкам бар, ол бір күні келіп кірді, ана жерде болашақ туралы бір программа туралы айтып жатыр, жүр бірге барайық, бірге түсейік. Сосын мен онымен барып жайдан жай өзім жайдан жай ілісіп кеттім, ең төмен балл жинап сонымен ілісіп кетіп қалдым. Осылай кездейсоқ болашақпен оқып келдіңіз. Иә, бірақ енді мен грантты жай кетті деп айта алмаймын. Әлия ханым, бағана бір маңызды нәрсе айтып кеттіңіз, адам өзін табу керек, өмірде бақытты болу керек және табысты болу керек. Иә. Болашақ мамандық таңдауда ақшаның және ол мамандықтың жақсы айлық беруі, жақсы ақша табу қаншалықты маңызды? Шынымен де адам ақша үшін мамандық таңдау керек па? Кейде мысалы суретші болғысы келуі мүмкін. Енді сурет салған адам көп табыс таба бермейді, екінің бірі, иә, бір әйгілі суретші болмасаңыз. Бірақ жанға дүниесі соны қалап тұр деген сияқты. Өйткені қазір мысалы байқаймын, жастардың көбісі андай шын мәнінде ақшаны ойлап, иә, оқудың да керек жоқ дейді. Иә. Блогер бола салам, ақша таба салам, там камера ұстай салам, мобилограф бола салам деген сияқты нәрселерді айтып жүреді да, ақшаны ойлайды. Иә, сондай. Осы орайда Гауһардан да сұрап кетейікші, қазір енді дәрігер боламын деп отыр ғой, сол қаржылай жағын қарастырдың ба, қанша айлық аламын, бұйырса оқып бітірсем бұл қанша табысты жұмыс болады деген сияқты, болашаққа бір көз жүгіртіп көрдің бе? Иә, көрдім. Ең сұраныстағы хирургтардың ішінде ол кардиолог және нейрохирург болды. Осы екеуінің ішінде ең жаныма жақыны кардиология болғандықтан мен мамандықты да қарадым, қай жерде жұмыс істеуге де болады, қай жерде мүмкіндік көп екенін қарап шықтым. Және қазір айтады ғой, мысалы ең көп онлайн саласы дамып кеткен. Мысалы сен дәрігер болып тек бір больницада немесе бір поликлиникада жұмыс істеуге ғана міндетті емессің ғой. Сен басқа біреулерге өзіңнің ақпаратын да бере аласың, кеңес бере аласың, білім бере аласың. Барлық жағынан да сен ақшаны ол адам тек бір бағытта таппайды. Мамандық таңдаған кезде оның ақшалай материалдық жағын да ойлап таңдаңыз. Хирургтар көп табады, біліп тұр ғой. Ойлап табадыңыз ба? Біз ғана аңғау болған екенбіз, жұмыс істей берейік, айлығы жұмысы бір мәнісі болар екен деп. Біздер айлық жайлы ойланбайтынбыз. Мен негізі қаржыгермін, 4 жыл оқып диплом алдым, бірақ ол салада жұмыс істеген жоқпын. Себебі жұмыс істей алмайтынымды білдім, және телевизия саласында жүргеніме 12 жыл болды биыл. Басқа саладан ойламаймын да, басқа бару керек деген. Айнұрды ма, қаржыгерліктен келген, физикадан келген, сіз, ну енді сіз мұғалімдіксіз, жарайды енді. Сіз де мұғалімсіз. Мен мұғаліммін. Мен мұғалім, психолог мұғалімге жақын, мен балдармен жұмыс істедім. Енді мына жерде психолог ретінде көбінесе біз жұмыс істеп жатырмыз. Шын мәнінде жалпы адамның әртүрлі салада мүмкін былай әмбебап болуы да маңызды шығар.
Жақсы, құрметті көрермендер, бізде қазір шағын ғана жарнаманың уақыты кеп қалды. Жарнамадан кейін тақырыптарға өрбітеміз. Тақырыпқа байланысты қояр сауалыңыз, немесе айтар бөлісер пікіріңіз, тәжірибеңіз болатын болса, міндетті түрде тікелей эфирде бізге хабарласыңыз. Қымбатты көрермен, бағдарламамызды жалғастырамыз. Айналайын бағдарламасының бүгінгі санда мамандық жайында қозғап отырмыз. Жалпы әлеуметтік желідегі парақшамызда біздің оқырмандарымыз осындай сауал жолдаған едік. Осыған кезек берсек, бірінші сауал, мамандығыңызды өзіңіз таңдадыңыз ба деп сұрақ қойдық. Өзім деп 53% жауап берді, жоқ, ата-анам деп 37% жауап берген, ал грант үшін таңдай салдым дегендер 11% құрап отыр. Ал екінші сауалымыз, өзіңіз қалаған мамандықта оқып, жұмыс істеп жүрсіз бе деген еді. Жоқ деп жауап бергендер 44%, иә деп жауап бергендер 56% екен. Мамандық таңдауда қателестім деп ойлаймын 38%, өз мамандығымды таптым 54%, мамандық ауыстырсам ба деймін дегендер 8% құрап отыр. Жұмыспен қамту саласындағы эксперттер былтыр желтоқсанда 106,1 мың бос жұмыс орнымен 36,6 мың түйіндеме жариялаған. Олардың қатарында жылжымайтын мүлік агенттері 2,9 мың бос жұмыс орны, әлеуметтік қызметкерлер болса 1,3 мың бос жұмыс орны, тәрбиешілер 1,1 мың бос жұмыс орны бар екенін айтыпты. Сарапшылар биыл жақсы табыс тапқысы келетін адамдарға кемі екі саланы менгеріп алған жөн дейді. Тіпті мұндай адам еңбек нарығында T-shaped маман деген атпен танымал болып жатыр екен. Ал жоғары оқу орындары мұны қаншалықты ескереді? Жалпы оқу гранттарын бөлу барысында нарықтың сұранысы да қаралама деген сауалға қазір Skype арқылы байланысқа шығатын спикерімізден жауап алып көргіміз келеді. Жанна Есінбаева, мемлекеттік білім беру тапсырысын қалыптастыру басқармасының басшысы, қазір бізбен байланысқа шығып отыр. Жанна ханым, қайырлы күн, қалыңыз қалай? Саламатсыз ба? Тыңдап отырсыз ба? Бізбен байланысқа? Естілмей жатыр. Алло. Байланыс әлі орнатылмаған сияқты, иә? Бағдарламам жалғастыра берейік, қазір кейінірек қайта қосыламыз. Ал шынымен де жаңағы Әлия ханым, қазір екі мамандықты меңгерген жөн деп айтып жатыр, иә, эксперттер. Қанша қосыласыз ба? Енді әртүрлі мамандық деген ойдайын ғой, да? Әрине, универсал болған күшті ғой. Мысалы, енді университетке түскенде мейджор және майнер деген нәрсе бар. Шетелде сондай нәрсе, түсінік бар. Ашып айтып беріңізші. Назарбаев университетінде сондай бар. Кимэпте бар. Мысалы, бір мамандықты таңдайсыз, мысалы, ағылшын тілі мұғалімі. Сосын майнер, ол кішігірім енді басқа бір мамандықтың сабақтарын таңдап, сол мамандықта тоже профессионал болып істей аламын дегенде. Мысалы, ағылшын тілі мұғалімі және майнер аудармашы, немесе майнер история. Әртүрген, университетке байланысты. Жақындау саланы таңдау керекесің да? Жақындау саланы таңдау керек. Енді қызық болар еді, ағылшын тілі мұғалі физика. Жанна ханым, байланысқа шығуға дайын екен. Қайырлы күн. Қалыңыз қалай? Саламатсыз. Жақсы, рахмет. Бүгін біз мамандық таңдау мәселесін талқылап отырмыз. Жас түлек бар мамандық таңдап жатқан, сонымен қатар кезінде қате мамандық таңдадым деген кісілер бар, және профорентолог қонағымыз бар. Жалпы айтыңызшы, мынау гранттарды үлестірген кезде, мамандықтар таңдаған кезде нарықтың қажеттілігі қаншалықты ескеріледі? Әрине, сұрағыңызға рахмет. Міндетті түрде біз қоғамда болып жатқан, нарықта болып жатқан өзгерістерді ескеріп отырамыз. Жалпы мемлекеттік білім беру тапсырысы, қарапайым сөзбен айтқанда, ол гранттардың саны бізде Еңбек министрлігі ұсынған ақпараттың негізінде бөлінеді. Еңбек министрлігі бізге жыл сайын кадрларға деген тапсырыс, кадрларға деген болжам бойынша ақпаратты ұсынып отырады. Сол ақпарат негізінде мемлекеттік білім беру тапсырысы бізде қалыптастырылады. Кешеден бері өздеріңізді естіп жатқан боларсыздар, мемлекеттік білім беру гранттарының саны жарияланды. Биыл бізде жалпы тапсырыстың көлемі 73 мыңнан астам грантты құрайды. Оның ішінде енді көбі қай мамандыққа беріледі деген сұрақтарыңыз болса, қай мамандықтарға басымдық беріледі деген болса, жылдағыдай бізде
әлі де педагогикалық мамандықтарға сұраныс көп, педагогикалық мамандықтарға біз көбірек береміз. Сонымен қатар бізде ақпараттық коммуникациялық технологиялар бағытындағы барлық білім беру бағдарламаларына гранттар саны көбірек. Бұл енді бірнеше жылдан қалыптасып келе жатқан тенденция, сондай-ақ былтырдан бері бізде мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес техникалық мамандықтарға гранттар санын арттыру керек деген тапсырма берілген болатын министрлікке. Сол тапсырманы жүзеге асыру үшін мемлекеттік білім беру тапсырысының көлемінің 60% осы техникалық ақпараттық коммуникациялық технологияларға беріліп отыр. Енді санда қайтатын болсақ, инженерлік мамандықтарға, жаңағы құрылыс мамандықтарына 18 мыңнан астам грант берілді биыл, педагогикалық мамандықтарға 12 мыңнан астам грант берілді. Жаратылыстану ғылымдарына 7 мыңнан астам, ал жаңағы ақпараттық коммуникациялық технологиялар, яғни IT қазір ең сұранысқа ие сала. Көп мамандық, ол 10 мыңнан астам грант осы мамандыққа беріліп отыр. Мынаны айтыңызшы, осы жаңа гранттар бөлініп жатыр, осы салаларға көбірек басымдық беріліп, ал оқушылар тарапынан сұраныс бар ма? Егер жаңа артылып жататын болса, жаңа белгіленген гранттан тапсырған оқушылардың саны аз болған жағдайда не істейсіздер? Бізде сұраныс бар, айтып отырған, аталып өткен бағыттар бойынша сұранысы бар мамандықтар. Бұл жерде бізде конкурс өте жоғары деңгейде өтеді. Педагогикалық мамандықтарға бірнеше жылдан бері сұраныс артылып кетті. Бұл жерде гранттар толығымен игеріліп, игерілмей жатқан гранттар болса, оны біз қайта сұранысы көбірек мамандықтарға қайта үлестірілеміз. Оны енді жыл сайын естіп отырған шығарсыздар. Ол конкурс қорытындысы жарияланып болғаннан кейін қазан, қараша айларында қайттан үлестіріледі. Бірақ көп емес ол. Ал Жанна ханым айтты, жалпы жыл сайын бізде гранттар саны көбейіп бара жатыр ма, или бір қалыпты ма? Биылғы жылы гранттар саны былтырғы жылмен салыстырғанда бірдей, бірақ оның алдында біз бірнеше жыл бойы көтерген болатынбыз. Осыдан 2-3 жыл бұрын, біле білсеңіздер, 50 мыңнан астам ғана грант болған, ал биыл бізде 73 мыңнан астам грант. Бұл бакалавриат, бұл бакалавриат деңгейі. Ал мынау әлеуметтік осал топтағы балаларға қандай да бір грант жеңілдіктер қарастырылған ба? Көп балалы семьялар, жалғызбасты аналар, ауыл оқушыларына сіз жеңілдіктер бар еді. Әрине, біз грант конкурсына қатысқан кезде біздің талапкерлеріміз, оларға арнайы опция қарастырылған. Бізде көп балалы отбасынан шыққан балаларға, толық емес отбасынан шыққан балаларға, сондай-ақ отбасында мүгедектігі бар баланы тәрбиелеп отырған отбасынан шыққан балаларға да арнайы жеңілдіктер бар. Ауыл квотасы деген бар, ол енді бұрыннан келе жатқан квота, оны өздеріңіз білесіздер. Содан кейін бізде арнайы серпін деген бағдарламасы бар. Оңтүстік өңірлерден келетін жастарымызды біз солтүстік өңірлерге көшіру үшін оларға арнайы квота негізінде грант беріледі. Олар өзінің конкурсында қатысады, яғни грант алу мүмкіндігі жоғарырақ деген сияқты. Бізде квоталар қарастырылған, диаспора өкілдеріне квоталарымыз бар. Өте жақсы, Жанна ханым, жалпы құрметті көрермендер, көріп тұрмыз, гранттың түр-түрлері бар екен, біліп осыларды ескеріп жүріңіз. Менде соңғы бір сұрақ мазалап жатыр. Енді сіз бағана айтып кеттіңіз, еңбек министрлігінің тапсырысы бойынша бұлар нені зерттейді, қай салада маман жетпей жатыр. Бағана біз қарадық қой, мысалы қаншама бос орындар бар маман қажеті. Сіз соған сәйкес грант бөлесіз. А бірақ мысалға Жазира ханым сияқты студенттер сол грант үшін ғана 4 жыл оқу үшін барады. Бірақ сол салада жұмыс істемейді. Демек, сол саладағы бос орын сұраны сол бойы қалып қоя береді. Осыны қандай да бір қадағалау механизм бар ма? Өйткені грант деген сөз, осы салада маман жетпей жатыр, сен маман болып оқы, жұмыс істеу керек деген сөз. Ол тек қана грантқа оқыды, тегін жатақханада тұрды, стипендиясын алды, бірақ одан кейін жұмыс істемейді. Бұны қалай қадағалайсыздар? Бұл мәселені біз еңбек министрлігімен біресе отырып жұмыс істейміз. Одан кейін министрлікке қарасты қаржы орталығы деген бар. Ол орталық бізде грант негізінде білім алған түлектерімізді жалпы жұмысқа орналастыру, оны ары қарай қадағалау жұмыстармен айналысады. Негізі бұл бақылауда емес деген сұрақ бұл жерде туындамау керек. Біз енді
барынша бақылауға тырысамыз әрине. Жақсы, Жанна ханым, көп рахмет. Осында бүгін демалыс болғанына қарамастан, мерекеге қарамастан бүгін Skype арқылы байланысқа шығып уақыт бергеніңізге көп-көп рахмет, алғыс білдіреміз. Біз өздеріміздің сұрақтарымызға нақты жауап алдық деп ойлаймыз, иә? Сау болыңыз. Отработка деген нәрсе бар. Сол туралы айтқан жоқ. Өйткені кейбір университет, кейбір грант иелері грантты жаңа оқып бітіргеннен кейін бірнеше жыл жұмыс істеуге міндетті сол салада. Мысалы, болашақ түлектері болашақпен оқып келе жатыр. Болашақта бар, иә. Иә, ондай бал. Сізді міндеттер ме солай қайда кетті? Қазір ол бұрын міндетке, қазір міндетке. Қазір міндеттері бар. Ондай бар. Кейбір университеттерде, иә, кейбір мысалы, міндеттерген дұрыс шығар деп ойлаймын. Жоқ, енді сондай вот мысалы, біздің кейіпкеріміз айтып кетті. Физикада оқыдым, қызығушылығым артты. Оқу барысында, иә, иә. Сосын енді біреу міндеттесе, 2 жыл енді физика маманы болып істе, сол жерге барып істесе, мүмкін алып кет қызығушылығын пайда болып, сол жерге. Жоқ, еш болмағанда сол оқыған грантын бір қоғамға, балдарға бір сол салаға пайдасы тисін деп жатқанымыз ғой. Жақсы, құрметті көрермендер, бізде кезекті үзілісті уақыт кетіп қалғаннан кейін өте қызу талқылау болып жатыр. Арнадан алыстамаңыз, үзілістен кейін көрсеміз. Құрметті көрермен, біз бүгін өте маңызды тақырыптардың бірін қозғап отырмыз. Мамандық таңдау жайлы. Шынымен де көпшілігіміз мамандық таңдауда жаңылысып жатамыз. Кейін артынша өкінеміз, иә. Бұл енді өмір болғаннан кейін әрине қате жасауымыз да мүмкін, бірақ дер кезінде түзету де маңызды сияқты. Сонымен қатар біздің қоғамда тағы мынандай түсінік бар. Міндетті түрде диплом алу керек. Ол дипломды кәдеге жаратасың ба, саған қажет пе, қажет емес пе, міндетті түрде болу керек. Сол қаншалықты дұрыс? Жалпы дипломсыз да жақсы бизнес жүргізіп жатқан, жақсы маман болып жатқан жандар бар ғой. Өте көп. Мен үшін қазір дипломның маңыздылығы керемет деп айта алмаймын. Кезінде енді болды, диплом алмасаң болмайды деген сияқты. Ал дәл қазір маған диплом емес, ең бастысы сен қай істі бастасаң да сол істің хас шебері бола білуің керек. Тіпті аяқ киім тазалайтын болсаң да соны сен махаббатпен және от үйді әдемі жасауың керек. Маған сол ғана маңызды. Кез келген салада. Мен өзімнің балаларымда алдағы уақытта соны ескеретін боламын. Олар неге қызығады? 4 балаңыз бар, иә? Иә, Аллаға шүкір. Солардың қызығушылығын қазірден сөйлесіп отырасыз ба, білесіз бе? Нені аласыз, кім болғың келеді деген сауалдар сұраймын. Үлкен бірінші, екінші сынып оқиды. Үлкен ұлым мен қызым. Олардан сұраймын, олар білмеймін дейді. А бірақ олардың қызығушылық бағытын мен қарап отырамын. Мысалы, үлкен ұлым математика саласында мықты. Математиканы жақсы шығарады және детальдарды өте жақсы нетеді. Мен өзім ойлаймын енді, мүмкін бұны мен робототехникаға бергелі отырмын, одан кейін мүмкін ол архитектор болатын шығар мықты. Оның сол бағытын қараймын. Қазір өзім жасына қарай солай беремін. Ал екіншісі қызым, ол сурет салу. Мен нағашы жұртын, өзім нағашыларым художниктер. Мүмкін соларға тартқан шығар. Суретші дедіңіз, суретші. Иә, ол суретші, бірақ математиканы шығарады. Ете көгере алмай қалмайды ма суретші болып? Мен о қызыммен математиканы шығару бір енді өте қиын. Математиканы ол ұнатпайды. Бізде байланысқан көрермен бар екен, телефон қабылдап жүрейік. Алло, саламатсыз ба? Қайырлы күн, тыңдап отырмыз сізді. Айта беріңіз. Атыңыз кім, қайдан хабарласып тұрсыз? Алло, дауысым естіліп тұр ма? Естіліп тұр, айта беріңіз, тыңдап отырмыз. Мен де өзім оқиғамен бөліскім келеді. Атыңыз кім, қайдан хабарласып тұрсыз? Шымкент. Шымкент қаласы. Шымкентте хабарласып тұрмын. Мен де бұрын кішкентай кезімде мамандық таңдайтын кезде отбасыма жағдайына қарағам. Әкем жоқ болғаннан кейін грантқа түсу керек деп ойлағам. Сосын жаңағы экономика мамандығын таңдап түспекші болғанмын. Ол кезде мен ұнай ма ұнамай ма білмеймін, главное грант болса болды деп жүрген. Сосын бірақ 11 жасқа келген кезде мен алтын белгі болып бір балмен ақтаймай қалдым. Осы мамандықты мама кішкентай кезімнен істеп жүр ғой. Содан ақтай алмай қалғаннан кейін мен өмір бітіп қалғандай болды. Тура сол кезде одан кейін амал жоқ, қай мамандықта грант бар соны таңдап өтіп кеттім. Главный осы қазақстандағы ЕНУ-ға түскім келді. Кейін сол жақта оқыдым, бір жылдан аса оқыдым. Одан кейін оқыған кезде маған ол мамандық мүлде ұнамайтынын түсіндім. Көз алдыма елестеді да, қаншама жыл оқимын, одан кейін өмір бақи сонда жұмыс істеймін деген сияқты. Одан кейін содан ешкімге айтпай грантын тастап оқудан шығып кеттім. Өзіме ұнайтынға түстім. Енді осы жылы бітірдім. Басқаларға да айтқым келеді, ұнамаса да
өз жолыңды табуға болады екен. Ал ұнамай гранттан шығып кетіп мамандық ауыстырғаныңызда ата-анаңыз қалай қабылдады? Или әлі күнге дейін білмейді ма? Қазір эфирде мен. 2 жыл білмей жүрді, 2-ші курста айттым мамаға. Қалай қабылдады? Жақсы қабылдады. Онда ішім сезіп жүрді деп айтты. Ақшасын қалай төлеп жүрдіңіз? Оқудың ақшасын қалай төлеп жүрдіңіз? 2 жыл ішкенге айтпай? Жұмыс істедім, өзім жұмыс істедім, әртүрлі жұмыстар істедім, официант болып істедім. Сол оқу ақысы қымбат болғандықтан бірнеше рет оқудан шығарып жіберді. Бірақ сонда да әйтеуір соны бітіргім келді өзім, сонда кейін тамаша бітіріп. Қазір бітірдім дедіңіз иә, осы салада жұмыс істеп бастадыңыз ба? Иә. Өте жақсы, өте жақсы мысал, өте жақсы кейс. Батыл шешім. Көп рахмет сізге, сәттілік, табыс тілейміз. Шын мәнінде батыл шешім, грант демей, ештеңке демей, өзінің қалауымен бару, өзінің қалауымен, мамандығымен бару деген сияқты. Және оны дер кезінде анықтап білу де өте маңызды. Мысалы бізде көп жағдайларда мысалы жар таңдаумен мамандық таңдауда қателесуге болмайды дейді. Бірақ менің ойымша біз бұл түсінікті слишком былай бір қасиетті бір ұғымыз болады. Жар таңдауда да қателесуге болады. Шеге кетпейді, ажыраса аласың. Мамандық таңдауда да қателесуге болады. Шеге кетпейді, мамандық ауыстыра аласың, басқаны оқи аласың. Таңдауға болмайды, қателесуге болмайды деген сайын стресс көбейеді. Стресс көбейген сайын сен минимум рискпен таңдайсың. Минимум рискпен таңдайсың. Әйтеуір ешкім ештеңе айтпасын деген сияқты. Сол үшін жан-жақтан қарау керек. Мамандықты даже мысалы қаладыңыз, бардыңыз, оқыдыңыз. Бірақ жұмыс деген кезде практикада басқаша көрінуі мүмкін. Сол кезде ақ тастап кетіп, барып кету керек та мысалға. И университеттің бізге беретін нәрсесі, мысалы біз сол мамандық бойынша жұмыс істемесек те, сол орта. Университет ортасы, студенттер ортасы, жоғары орын ортасы бір. Екіншісі білімге, ғылымге деген құштарлық. Оқу, үйрену, бір дипломны жазу, тест шығару, сол салада жүрудің өзі адам ой өрісін ашады. Мысалы мен 100% сенімдімін, Жазира ханым мысалы физикадан мұғалім болмаса да, бірақ физика оқыған арқасында математика, логикалық қабілет ойлау өте керемет. Үйдегі болып жатқан физикалық жағдайларды өте жақсы түсіндіре алады. Баласы физикаға байланысты сұрақ сұраса, математикаға байланысты логикаға сұрақ сұраса, емін еркін түрде жауап береді. Және баласының назарында менің анашым қандай білімді екен, қандай ақылды болу екен. Яғни білімді тек қана сол салада жұмыс істеу ретінде қарамау керек. Жалпы жан жақты өсу, өрісімізді кеңейту үшін керемет бір мүмкіндік осы. Сонымен қатар жаңағы көрерменіміздің шешімін айта кету керек, көпке үлгі иә, шынымен де дер кезінде ойланып, басқалай өмірді өзгертуге болады және ешқашан кеш емес деген нәрсені білу керек. Тіпті жаңа мамандықты меңгеруге де ешқашан кеш емес. Мәселен, еуропалықтар 50-де де 60-да 70-де де мамандықтар туралы қазір не айтып жатыр? Мамандар айту бойынша, қазіргі балаларды, біз мектепте оқып жүрген балаларды болашаққа дайындалып жатырмыз, бірақ болашақта олардың жұмыстары әлі пайда болған жоқ. Жаңадан қаншама жұмыс ашылады. Күніге бірнесе ашылады. Ондай жұмыстар әлі жоқ. Біздің миымызда да жоқ, университетімізде де жоқ, бірақ біз оған дайындалып жатырмыз. Оны да ескерту керек. Негізі шын мәнінде мамандық таңдау ешқашан кеш емес екен. Өйткені мен оған көзім жеткені, магистратурада оқып жүрген кезде Германияға біз стажировкаға барған болатынбыз. Сол кезде мен магистратурада оқып жатырмын. Жасым енді 23-22 жастамын, не? Ал сол кезде менің қатар группаластарым 50-дегі, 60-дағы, 70-дегі апа-аталар болды. Еуропалықтар. Бірге біз жаңағы реактивтерді, жаңағы нелерді, физикалық құралдарды бірге жүріп, зерттеп қараған болатынбыз. Сол кезде мен таңғалған шын мәнінде бізде ол не дейді 50-60-70-те уже болды, а бала немере қарап отырады иә үйде, а ол жақта кәдімгі рюкзакты азын алып сол жүреді. Еще не автобуста не орын берсең не ренжиді, ренжиді, намыстанады, сен мені үлкен санап тұрсың ба, қарт санама ма деп. А бізде ол бізде Қазақстанда қалай үлкенге сразу ырып тұрып орнын беретініміз да, сосын бізге былай түсінбей қарайтынбыз. Төрт қыз болып барғанбыз ғой, сонда көргенбіз ғой. Енді сол кезде шын мәнінде ел аралау адамның несін, ой өрісін арттырады дейді ғой. Сол кезде біраз не инсайттар, нелер алып келген болатын. Гаухар, сіз айтыңызшы, енді сіз қазір биыл бітіріп жатырсыз, мамандығымды таңдап үшінші сыныпта шешім қабылдап қойдым дедіңіз. Енді бұны адамдар жалпы класстастарыңыз, өзіңіздің құрдастарыңыз, құрбыларыңыз арасында мамандық таңдау мәселесі қалай болды? Әлі таңдай алмаған, грант үшін таңдайын деп
айтқандар бар ма осындай проблемалар? Негізі бар. Мысалы, көбісі кейбіреуі ата-анасы айтқандықтан сол жерге барғысы келеді. Ал біреулер, жарайды мен Қазақстанға түсе алмасам, шетелге кете салам деген өздеріне екінші бір вариант ойлап табады. Мысалы, мен Накса айтып жатыр ғой, мен балам қазір кішкентай болса да математиканы жақсы көреді. Мысалы, мен де кезінде 7-ші сыныбыма дейін математиканы жақсы көретін, есептер шығарған, сан көрген маған ұнайтын. Бірақ қалай менде мұғалім өзгерді? Менің де математика деген көз қарасым өзгерді. Ал мен 10-сыныпқа дейін биологияны қатты жақсы көрмесем де, 10-сыныпта басқа мұғалім келді. Мен ол кісімен жақсы сөйлесе бастадым, биологияға қарай бастадым. Мен сол кезден бастап өзіме керек нәрсе екенін түсіндім. Әл бұмағанда математика өтеді әрсе? Адамды өзгертетін қоршаған орта, адамды әсер ететін барлық жағынан. Осы орайда бізге хабарласқан тағы бір көрерменіңіз бар екен, оның да пікірін тыңдап алсақ. Қайырлы күн, тыңдап отырмыз. Айта беріңіз. Алло. Тыңдап отырмыз, қайдан хабарласып отырсыз, есіміңіз? Алло, қайырлы күн, Алматы қаласынан хабарласып отырмын. Күндеріңізге табыс тілеймін. Рахмет, өзіңізге. Берекелі күн болсын, мерекелеріңізбен. Менде мынандай сұрақ болып тұр. Қазір енді 30-дан астым, Алматының тұрғынымын, мемлекеттік қызметкермін. Қазіргі уақытта декреттемін, декреттік демалыста. Менің мамандығым енді өзіме ұнайды десем де болады, бірақ 50-де 50. Мамандығыңыз қандай? Бірақ мен өнерге жақын адаммын да. Кезінде біз мамандық таңдаған кезде жаңағы ата-анамыздың, енді үлкендердің ақылын тыңдаймыз ғой. Жаңағы тұрақты мамандығың болсын, өнер адамы деген ол қыз балаға қиын болады дегесін. Мен жаңағы юрист болып жаңағы сондай погон тағатын жұмыстарға кетіп қалдым. Бірақ қазір ойлана келе, енді декреттен ол жұмысқа аса шыққым да келмейді, бірақ өнерге кеткім келеді. Сол жағынан профориентолог не айтады екен? Жасыңыз нешеде? Өкінішке орай, профориентолог деген сияқты ақыл беретін кісілер болған жоқ ондай. Кеңесшілер дейді ғой. 30-дан асып барамын десе керек. Өнерді таңдағым келеді, ауыстырсам қалай қарайсыз дейді? Енді ол менің ойымша біріншіден тест жасау керек. Менің қандай қабілеттерім бар деген тесттер бар, соған барып жүгініп, оны қарап, соның шешіміне қарап, ол тест не дейді біріншіден. Екіншіден енді алдартына қарау керек қой. Егер мысалы өнерге барғыларыңыз келсе, неге бармасқа, неге қазір декретте отырып, оны енді бастамасқа. Өйткені біз кейде романтизация деген болады. Кейде мен де мысалы ағылшын тілі мұғалімі болып жүріп, мен неге жазушы болмадым деп. Ал енді шынымен жазушы болғың келсе, қанша бет жазуым бар деп сұрау керек қой. Сондықтан өзіне өзін шын үнеліп, шын жауап берсен, ол жауаптар шығады біріншіден. Сосын енді профориентологқа таппасаңыз, подружкаңызды қасыңызға отырғыз қоясыз да, бүкіл плюс-минустарды жазыласыз. Ондай нәрселер де қатты көмектеседі. Ол сондай кішігірім нәрсе болса да көмектесетін зат. Бірақ енді мен не істер едім, мен біріншіден тест жасар едім, сосын өзімді өнер саласында көрер едім. Ал енді ол жұмысқа енді аспаса, онда өз жұмысына қайтып келер едім. Сондай шешім енді. Жалпы былай қарап тұрсам, саға әйелдер үшін декрет деген керемет кезең. Әр нәрсе бір ойлап, талқылып, өзгеріп, бір курс оқып алып, тренинг оқып алып, кіші бір передышка жасайсың да, ары қарай жалғастыра ма, басқа жолға бұрылып кетемін бе деген сияқты. Көрерменге мен Әлия ханыммен қосыламын, өте жақсы кеңестер айтып жатыр. Өнердің қай саласы, ән айту ма, сахнаға шығу ма, театр ма, кино ма, соны көріңіз. Және қазір көптеген кастингте болып жатыр. Қарапайым бір кастингке барып, қарапайым бір шоуға қатысып, өнеріңізді көрсетіңіз, дауысыңызды алып кете алатын болсаңыз, өнеріңізді алып кете алатын болсаңыз, емін-еркін кете беріңіз. Мысалға, мен өткенде нені көріп жатырмын, бір ресейлік бағдарлама көріп жатырмын, сонда бір екі әншіні шығарды. Олар ешкімге танымайтын адам, бір ән жазған, соны бір әлеуметтік желіге жүктеп қойған. Сонда көптеген просмотр, лайк тауып, бір күнде жұлдыз болып кеткен. Сіз де өзіңіздің қабілетіңізді, өнеріңізді, қазір камера бар, телефон бар, әлеуметтік желі бар, халыққа бір ұсыныңыз. Бір егер жақсы отзывтар болатын болса, шынымен бағаланатын болса, сұраныс болатын болса, сол саланы ары алып кетесіз. Болмайтын болса, мынау 50-де 50 деп тұрсыз ғой, сізге өнерге де қызығушылық бар, бірақ жұмысым да жақсы көретін сияқтымын. Сіз жұмысыңызды шығармашыл түрде жасай аласыз.
Бұның да ескерге, өткен өнерге қабілетіңіз бар. Демек, ұйымдастыра аласыз, ортада жүре аласыз, душа компания бола аласыз, сөйлесе аласыз. Бұл да жұмысқа жақсы бір септігін тигізеді. Қатып қалған бір робот сияқты мемлекеттік қызметкер емес, кәдімгідей бір өнер адамы сияқты да жұмысыңызды жасай аласыз. Осы тұрғыда мына бір ақпарға үңіле кетсек, 129 мамандық түрлі жойылады деп күтілуде. Оған таңбалаушы, маркалаушылар, бухгалтерлер, құрылыс суретшілері, колл орталықтарының операторлары, қойманың есепке алушылары, фастфуд әзірлеушілер, даяшылар, айырбастау бекеттерінің қызметкерлері және басқалар да кіреді екен бұл қатарда. Сонымен қатар журналистер де бар. Сондықтан сарапшылар қазір бір мамандықпен шектеліп қалмауға кеңес береді екен. Иә. Сықмата көне біздің бүгінгі қонақтарымыз студиямызға келіп, осындай тақырып аясында кеңінен талқылағандарыңыз үшін, пікір білдіргендеріңіз үшін алғысымызды білдіреміз. Бүгінгі мерекеңіз құтты болсын баршаңызға. Тамаша. Бұйырса, біздің эфиріміз барша көрермендерімізге пайдалы болды деген үміттеміз. Құрметті ата-аналар, балаларыңызды мамандық таңдауына атсалсын жағдай жасаңыз, таңдау бар жерде жауапкершілік болады. Қатерлі сөзден қорықпаңыздар, ешқашан кеш емес түзетуге. Құрметті көрермен, осымен бүгінгі бағдарламамызды тәмамдаймыз. Эфирде қайта жүздескенше аман сау болыңыздар. Айналайын бағдарламасы қоғамның айнасы.